Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Жанерке. Бүгін жүзімнен компот жасап көрмекшімін. Және рецептін сіздермен бөліскім келіп отыр. Менің YouTube каналыма тіркеліп, видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. Сіздермен қызықты рецептермен бөлісемін. Ең бірінші кастрөлімізге салқын суымызды құйып аламыз. Менде 5,5 литрдай су. Оған 1 келі жүзімімізді жуып тазалап қосамыз. Және каркаде шайынан аз мөлшерде қосамыз. Каркаде шайы біздің компотымызға сәл түс береді. Мен көріп тұрғандарыңызда көз мөлшерде қосып жатырмын. Және 200 граммдай шекер қосамыз. Ал енді компотымызды газға қойып, бір қайнағанын күтеміз. Міне менде бір қайнап болды, енді толыққанды суығанын күтеміз. Суығаннан кейін ситаның көмегімен баклажкаларға құйып салқындатып қойсаңыздар өте керемет болады. Жаздың күні ыстықтап тұрғанда шөліңізді қандыратын компотымыз дайын болды. Ал видео ұнаса лайк басып, пікіріңіз болса комментарий бөлігіне қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең бастысы менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен қызықты рецептермен бөлісемін. Сіздермен болған Жанерке. Видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.